Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. 24 кезет арнасының эфирінде бет-бет бағдарламасы студияда мен Арман Балтабайұлы. Биылғы көктем әлем елдерін біраз сәбігерге салды. Оның ішінде біздің елімізде бар. Қазақстанның біраз аумағын су басып, көптеген адам зардап шекті. Батыс Қазақстан облысында табиғаттың тосын мінезі айналып өтпеді. Осы өңірдегі қазіргі жағдай туралы толыққанды мәлімет алу үшін студиямызға Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев мырзаны шақырдық. Нариман Төреғалиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен осы көктемдегі наурыз айының соңында басталған тілсіз жаумен барша ел болып күрестік. Өзіңізде барлық жұмыстың басқасында жүрдіңіз. Айтып беріңізші, неден басталды, қалай болды? Енді біріншіден өзіңіз дұрыс айттыңыз, енді Батыс Қазақстан облысында мына көктемгі су тасқыны айналып өтпеді. 26-27 наурыздан басталды. Ең алғаш мынау су бізде Сырым ауданы, 12 ауданның бірі Сырым ауданынан басталды. Бұл судың су тасқыны, бұл даланың жаңағы сулары және өзен көлдердің суларының жаңағы зардабы тиді. Осы аталған ауданға біріншіден күзде өте ылғалы көп болды. Және тоң қатып қалды, 1 метр 10 сантиметрге дейін бізге берген жаңағы аппараттарға сәйкес айтып отырмын. Және қыстың кезінде қардың үстіне жаңбыр жауып, ақпанның 11-і мен әлесінде өте қатты жаңбыр жауып, қар еріп, жердің бетінде 7-10 сантиметрге дейін мұз жаңа қалыптасты. Яғни жердің бетінің бәрі мұз болып қатып қалды. Оның үстіне келесі күндері уже қар жауды, аяз соқты, сонымен ары қарай біз көктемге кірдік. Көктем кезінде қар ери бастағанда жаңағы мұз жатыр, оның астында тоң жатыр, су жерге сіңген жоқ. Осының барлығы кері әсерін тигізді. Яғни көктемге жаңағы еріген қардың суы мынау әйнектің үстінде аққан су сияқты ағып елді мекендерге барлығына қауіп төндірді. Соның ішінде жаңа айтып отқан Сырым ауданына келіп бірінші кезде ол жерден өтеді өлең төзенінің деңгейі көтерілді, қауіп деңгейден 6 метрден асып кетті. Сол кезде жаңа бірінші кез сол Сырым ауданынан басталды. Сол жерде біраз халықтың үйлері суға кетті. Одан кейін келесі күні жаңа Қаратөбе ауданының Қоржын ауылына осындай жағдай болды. Қоржын ауылында 90 жаңағы үй бар еді, сол 90 үйдің бәрі зардап шекті. Яғни ол жерде құтқару жұмыстары мен сол күні Сырым ауданында отырып түнгі 4-те төтенше жағдай министрлігімен хабарға шығып сол жерде біз тікұшақтың қажет екенін айтып халықты эвакуация жасауға сол ертеңіне таңертең сол жерден отырып ертеңіне таңертең мен Қаратөбе ауданына жаңағы Қоржын ауылына барып тікұшақпен келген екі тікұшақ келіп сол жерде 300-дің үстінде халықты эвакуация жасап аудан орталығына келдік. Яғни су барлық сол жердегі ауылды түгел басып кеткен болатын. Содан көп ұзамай сәуір айының басында мемлекет басшысы келіп кетті, өз көзімен көріп сол жердегі Қоржын ауылының тұрғындарымен кездесіп халықтың жаңа ешбірі көмексіз қалмайтын, мемлекет тарапынан көмектер болатынын айтып халық сондай үлкен жаңағы жігер алды. Содан кейін әрі қарай бұл суларымыз Теректі ауданында жалғасты, Бәйтерек ауданында жалғасты, Бөрлі ауданында жалғасты. Бұл жаңағы бірінші далалық көктемдегі дала суларымен мен жаңағы өзен көлдерден келген сулар. Жалпы облыстың қанша ауданы су басты? Қанша үйге өтті су басты? Елді мекен қанша? Облыстың 5 ауданы бұл Бөрлі, Бәйтерек, жаңағы Теректі, Сырым, Қаратөбе аудандары. 5 аудан бойынша 1491-дей зардап шекті. Оның ішінде 401 үй жарамсыз болып, қазір біз 401 тұрғын үйдің құрылысын бастап кеттік. Қазір сол аталған аудандарда құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Оның сыртында қалған жаңағы тұрғын үйлер, жарамды үйлерге жаңағы қалған азаматтарымызға сол судан зардап шеккен біз компенсация жаңағы мемлекеттің жаңағы қолдауының арқасында 100 айлық есептік көрсеткіш жаңағы бір жолғы жаңағы көмекпен 150 айлық көрсеткіш жаңағы мүлкі зардап шеккендерге сондай көмектерді төледік. Аудандар жаңағы бойынша барлығын қамтыдық және тұрғын үйін жөндеуге қатысты көмектердің бәрін біз төлеп бітірдік. 5 аудан бойынша бүгінгі күні
біз сатып алуымыз керек 102 үй, соның қазіргіні 91-ін сатып алып бердік, жаңа үйлеріне көшті. Енді қалған жаңаға 7-8 үйіміз, олар қазір документтерінің құжаттарын рәсімдеп жатыр, оларға да үйді алып береміз. Сонымен аудандар толық жабылады, жаңа 401 үйдің құрылысын біз 1-ші қыркүйекке дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Сөйтіп барлық жаңағы зардап шеккен аудандар бойынша айтып отырмын, тұрғындарды қамтамасыз ететін боламыз. Енді қалада жағдай басқаша. Мынау өзіңізге белгілі, Жайық өзені бұл 80 жылда деп көрші мемлекеттің сол басшыларынан ақпарат құралдары арқылы естігенім, 80 жыл біздегі, өзіміздегі елдің тұрғындары, үлкен кісілеріміздің айтуы, жаңа 94-ші жылы ең көп су келді дегенмен де, бұл биылғы жылғы су одан да көп мөлшерде келді. Жаңа Ирекла водохранилищесі бар, су қоймасы Ресейдегі, және үлкен Сахмара деген өзендер бар. Елек өзендері, ол біздің Қазақстанмен де өтеді, Ресейге де барады ол өзендері. Сол өзендерден келген жаңа сулардың бәрі Жайық өзеніне қосылып, Жайық өзенінде бізде жылда көктем уақытында 15-30 текше метр келеді секундына. А биылғы келген су жаңағы гидрометтің сол кездегі болжамдарына сәйкес, алдын ала берген ақпараттарына сәйкес 4000 метр текше метр секундына келді ғой. Ол енді қанша есе көп есептеңіз, 30 текше метр су мен 4000 метр текше метр су секундына. Сондықтан өте үлкен көлемде су келді. Сондықтан сол су Жайық өзенінің бойында орналасқан 84 елді мекенмен жаңағы қалаға өте қауіптенді. Енді бұл жерде айта кету керек, мемлекет басшысының тікелей тапсырмасына сәйкес және үкімет басшысының өзі бірнеше рет, орынбасарлар бірнеше рет келіп, біздің жаңа облыстағы жағдаймен танысып, бізге қол ұшын беріп, тікелей техникалар, 14 өңірден техникалар келді. Соның арқасында біздер осы 84 елді мекенмен Орал қаласын судан аман-есен алып қалдық. Жүрде енді еріктілеріміз бар, жаңағы ұлттық біздің гвардиямыз бар, өзіміздің жаңағы елдің мекендері, студенттер, волонтерлар, қарапайым халық барлығы бір жаңағы... Бүкіл Қазақстан болып? Бүкіл Қазақстан болып, 14 өңірден келді. Жалпы қазіргі уақытқа шығын есептелді ма толығымен? Әрине, жаңа айтып кеттім, қазіргі уақытта шығын есептелді, қазір алдын ала болжам, шамамен сол 70-80 миллиардтай, жаңағы барлығы оның ішінде жаңа инфрақұрылымдарды қалпына келтіру керек, жаңағы дамбыларымыз бар, қалпына келтіретін жолдарымыз бар, қалпына келтіретін тұрғын үйлеріміз бар. Осылардың барлығына шамамен. Әлеуметтік нысандар зардап шекті ме? Әлеуметтік нысандар бізде де зардап шеккен жоқ, көп әлеуметтік нысандардан жаңағы подвалдарына дейміз ғой, су кірген жағдайлар болды. Біз соны дер кезінде жаңағы судан тазартып, кептіріп, жөндеп қойдық. Бізде көбіне тек тұрғын үйлер. Соның ішінде қала маңындағы саяжайлар. 10500-дей саяжай су астында қалды. Жалпы енді осындайда ел арасында біраз әңгіме туындады. Әкімдік қайда қарап отырды, үкімет қайда қарап отырды дегендей. Сол қаншалықты жұрттың осындай сөзі дұрыс? Алдын ала бір шаралар қолға алуға болатын бе? Мысалға Жайық өзені бойынша енді бұл жердегі масштаб өте ауқымды. Ол әрине алдын ала шара алу үшін ол бүкіл Жайық өзені бойындағы орналасқан жаңа 84 елді мекеннің барлығына да біз қазір егер де болашақта осындай жағдайды болдырмас үшін көп елді мекендерінің бойына біз жаңағы Жайықтың жағасын бекітуіміз керек. Ол әрине өте үлкен қаражат. Біз қазір қаланың ішінде де кеше сол дамбыларды көтергенде байқадық. Бірінші Жайықтың іргесін бекіту керек. Ең біріншіден. Себебі Жайық жылма жыл жуып, қазір тұрғын үйлерге қауіп төндіріп жатыр. Енді ол бұрында қазіргі қиындықтың себебі сода. Бұрында Жайық өзені ауылдық елді мекендерден 500-600 метр, 300 метр қашықтықта орналасқан болса, қазір Жайық өзені жаңағы жағасын шайып-шайып ауылдың іргелерінде барлығы жақындады деген. Манағы 84 елдің мекенінің бір 20-30-ы уже су ауылдың жаңа іргесімен өтеді. Жайық өзені
Қалған ауылдар енді жаңа поймысы жайылып келген су. Енді судың көлемі өте үлкен, жаңа айтып отырмын, 4000 текше метрге дейін су, секундына келген су, енді есептеңіз 30, ну, әрі кеткенде 60 текше метр су келсе, көп жылдары. Мынандай болмаған жағдай. Сондықтан да бұл біріншіден жаңағы Ирекала су қоймасынан судың жаңағы мол келуіне байланысты. Қазіргі жағдайда біз енді осы келген құрылымдармен жаңа техникалардың арқасында 84 ауылдың елді мекеннің айналасын бекітіп алдық. Дамбылар соғып алдық 150 километрде қаланы қосқанда. Жалпы енді болашақта енді кім біледі, бұндай оқиға тағы да қайталана ма, қайталанбай ма? Болған күннің өзінде де осыншама келіп жатқан мол суды ары қаратай бір жерге жинақтап, оны кейін шаруашылыққа қолдануға мүмкіндік жасайтындай бір шараларды қолға аласыздар ма? Ондай шараларды қолға алып жатырмыз. Биылдың өзінде бізде облысымыз бойынша үлкен 4 су қоймасы бар. Кешегі келген жайық өзенінен келген суды біз сол су қоймаларына құйып, толтырып алдық. Және артығын ары қарай өткізіп, біз мынау оңтүстік аудандардың жаңағы шөп шауып айналысып отқан шаруа қожалықтарының жерлеріне, жаңа лимандарға шығардық. Ары қарай бұрынғы көлдеріміз, өзендеріміз кеуіп қалған солардың бәріне шығарып алдық. Сонымен қатар қазірдің өзінде біз су қоймаларын барлығын толтырып алдық. Енді бізде биылғы жаңағы судың қиындығы қала бойынша айтып отырмын, қалада неге қиын болды? Үш өзен қаламен өтеді, Жайық өзені, Деркөл, Шаған өзендері. Биылғы жылы қиын, өте қиын болды, жаңа Жайық өзені өз алдынан су келіп жатқаны. Саратов өзенінен келетін су, Саратов облысынан келетін су, жаңа Деркөл өзеніне келеді, ол да қалаға келіп құйды. Яғни ол жерде де секундына 450 метр текше метрден астам су келді, өте үлкен су келді. Және сол сулардың барлығы бізде бірінші көктем кезінде жайық тасығанша екі өзен өтіп кетеді жайықтан. Биылғы жылы екі өзен бірге көтерілді, жайық өзені көтерілді, яғни екі өзеннің алдын жауып тастады. Яғни екі өзен жайыққа өте алмай қалды да қалаға қарай кері тепті. Бұл деген енді табиғи өте, бұл қайталанбаған жылдар, енді көп жыл болмаған жылдар, осындай көп судың арқасында бізге қиындық тудырған сол. Яғни қаладағы өзендердің бәрі өзінің деңгейінен асып кетті, қауіпті деңгейінен. Соның бәрі саяжайларды басты. Жаңа Жайық өзені өз алдына, жаңа екі өзеніміз бар. Осында қиын жағдай болды. Енді апат айтып келмейді, бірақ енді қазіргі уақытта мына тасқынның зардаптарын жою бойынша нақты қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Баспанасыз қалған тұрғындар қайда орналастырылды? Олардың жағдайлары қалай қазір? Қаз аудандар бойынша барлық тұрғындар жаңағы өздерінің тума туысқандарына немесе жаңағы өздерінің үйінде тұрып жатқандар бар. Енді бұзылған үйлерден басқасы, бұзылған үйлер бізде жаңа айтып отырмын, 401 үй аудандар бойынша 401 үйдің құрылысын біз салып жатырмыз. Енді эвакопунктта тұрып жатқан адамдар жоқ, тек қана жаңағы Қаратөбе ауданында Қоржын ауылының тұрғындары, оларда сол ауылда мектеп бар, сол мектепке біз орналастырдық. Кейбіреулер сол үйінің қасында өздері жаңағы тұрып жатқандар бар, салынып жатқан үйлерінің қасында өздерінің жаңағы несі бойынша. Енді бізде қала тұрғындарының жаңағы саяжайдағы жаңағы зардап шеккендерді біз өзіміздегі мынау қалада жатақханаларға біз соны ұйымдастырған болатынбыз. Яғни оның ішінде барлық жағдай жасалған, жаңағы санитарлық жағдай талаптарына сәйкес тамағы басқа қазір сол қалада 2000-дай адам эвакопункттарда әлі тұрып жатыр. Далада қалған адам жоқ? Далада қалған адам жоқ. Жалпы осы зардап шеккен адамдардың саны қанша шамамен? Енді жаңа мен айтып отырмын ғой, 10500 тек саяжай деп. Оның ішінде әрине қазір комиссия жұмыс жасап жатыр. Сосын зардап шеккендерге тұрғын үй беру бойынша жаңағы мүлкін бағалау бойынша екі жаңағы бағалау жұмыстарын жүргізетін лицензиясы бар арнайы мамандандырылған жаңағы мекемелер, жеке мекемелерді біз шақырдық. Қазіргі күні сол қаланың саяжай аудандардың барлығын, бұл қаланың саяжай
тұрғындарының жаңзардап шеккен үйлерін, яғни тұруға жаранды, жарамсыз деп, сол үйлерді анықтау бойынша жаңа комиссия жұмыс жасап жатыр, арнай несі бар, лицензиясы бар, бағалаушы компаниялар. И мүлікті бағалаушы компаниялар. Бүгін күні енді біз өзіміздің есебіміз бойынша, енді бұл жалғыз тұрғын үй бар зардап шеккен адамдарға үйі тұруға жарамсыз деп қалған жағдайда ереже бойынша, бізде қолданыстағы заңның талаптары бойынша үй беріледі. Сондай біз қазір есептеп отырмыз, біздің есебіміз бойынша 4000-дай жаңағы жалғыз үй бар деп. Енді оның ішінен жаңа бірінші бағалаушы компаниялар мүлікті бағалап, тұруға жарамды немесе жарамсыз деп бір қорытынды шығарғаннан кейін ол қорытындының бәрі келіп комиссияға түседі. Қалада комиссия бар арнайы. Сол комиссия сосын сол жаңағы бағалаушы компаниялардың берген жаңағы қорытындысына сәйкес арғай шешім қабылдайды. Сол шешімнің қорытындысымен, комиссияның шешімінің қорытындысымен біз тұрғын үйлерді беретін боламыз, тұруға жарамсыз. Бүгінгі күннің өзінде қала бойынша 400 үйді біз сатып алып бердік қазір. Бұл жаңадан салынып жатқан құрылыстар, құрылыс үйлерінен көп қабатты немесе екінші нарықтан сатып алғандар. Қазір бүгінгі күнге 400 үйді беріп сатып жатыр қаланың өзінде. Саяжай тұрғындарына. Арғай бұл жұмыс жалғасуда. Жалпы түсіндіру жұмыстары өте маңызды ғой. Егер жұрт қазір нақты қандай атқарылып жатқан шаралар туралы білмесе, ертең сұрақтар көп туындайды. Осы орайда өзіңіз бар, мүмкін тағы да басқа да бір кісілер бар. Халықпен кездесіп, кімнің үйі қандай жағдайда, кімге үй берілуі тиіс, кімнің үйі жөнделеді, осының бәрін түсіндіріп жатқан шығарсыздар. Әрине, біз ең бірінші күннен бастап қолданыстағы жаңа заң ережелеріне сәйкес, заңға ережелерге сәйкес біз түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Мен ең алғашқы күні халықпен өзім кездестім, үлкен аудиторияға жинап бәрін 800-дей адам болар қателеспесем. Біраз жаңа сол зардап шеккен дачының, саяжайдың тұрғындарымен мен кездесіп түсіндірдім. Одан кейін де бірнеше рет мен солай кездесіп түсіндірдім. Мен орынбасарларым да қала күнделікті қала әкімшілігі біз түсіндіру жұмыстарын бірінші күннен бастап түсіндірдік. Әрине, бұл жерде айта кету керек, заң бойынша біз енді шешімдер қабылдаймыз ғой. Сол заң бойынша кімнің жалғыз үйі апатты деп танылса, егер атында басқа үй болмаса, оған жаңа тұрғын үй берілетінін жөнінде түсіндіре бастадық. Енді атында тұрғын үйлері барлар, біз не істейміз деген, әрине, жаңағы былай айтқанда бізге үй болмай ма, бізге неге үй бермейді деген сұрақтар болды. Біз заң аясында оларға да түсіндірдік. Заң бәрімізге бір заң, ортақ заң. Сондықтан да тек қана жаңағы тұрғын үйі басқа жалғыз тұрғын үй болып табылған үйлер және комиссияның қорытындысымен, манағы барлық бағалаушы компаниялардың комиссияның қорытындысымен, егер де апатты, тұруға жарамайды деген шешім қабылданған кезде береміз. Ал атында үйлер болса бермейтін жөнінде біз айттық. Одан басқа жаңағы 150 айлық есептік көрсеткіш мүлкіне төлейтін 100 айлық есептік көрсеткіш жаңағы қаржылай қолдау жаңа болатын барлығын біз бірінші күннен бастап әлі күнге дейін түсіндіріп жатырмыз. Жаңағы ресми ақпараттар әлеуметтік желілер арқылы күн сайын, сол кезде алғашқы күндер бір күн сайын брифингке шығып, менің орынбасарларым жаңағы қала әкімшілігінің жаңағы басшылары, орынбасарлары барлығы шығып, төтенше жағдайлар департаментінің басшылары барлығымыз бір сондай түсіндіру жұмыстарын. Қазірдің өзінде біз кеңселер ашып қойдық, әлі де сол жұмыстар заңгерлерді отырғыздық. Жаңағы бізге адвокаттар жаңағы несінің көмек адвокаттарда келіп құқықты көмектер беріп сондай көмектесіп жатыр. Яғни үйді сатып алуға бір бөлек біз кеңсе ашып қойдық. Сол жерде барлық құжаттарын адамда жүрмес үшін бір жерде жаңағы нотариустер, заңгерлер бәрін отырғызып қойдық. Сол жерде тез арада жаңағы құжаттарды сатып алуға үйлерді әзірлеу бағытында осындай құқықтық көмектерді әлі беріп жатырмыз. Ол жалғасып жатыр. Сондықтан түсіндіру жұмыстары бірінші күннен қалай жүріп келе жатыр, біз әлі де оны тоқтатқан жоқпыз. Сол күнделікті сол түсіндіру жұмыстарымен. Қарапайым тілмен айтқанда, мысалы менің Оралда қалада үйім бар, саяжайда саяжайым бар. Егер ондай адамдарға, мысал үшін саяжайы бұзылған адамдарға көмек көрсетпейсіздер? Иә, мысалға саяжайдың
құжаты өзінің жаңа кісінің атында болса, және сол кісінің атында қалада немесе басқа жерлерде үйі болатын болса берілмейді. Оны солай түсіндірдік. Жақсы. Енді мына су тасқынынан зардап шеккендерге тұрғын үй салуға және сатып алуға қандай да бір ірі компаниялар болмаса, тағы да бір басқа қалталы азаматтар көмектесіп жатыр ма? Әрине, бізге үкімет басшысының тапсырмасына сәйкес Қанат Алдаберген ұлы орынбасары келіп, ірі компанияларды алып келіп, осы көктем су тасқынынан зардап шеккендерге қол ұшын беретін келіп, бізге кездесу өткізіп, сол мәселелердің басын шешкен болатынбыз. Үлкен-үлкен компаниялардың басшылары келді. Мысалға айта кететін болсақ, Астана Групп компаниясы, Жусан Банк, Банк Центр Кредит, және де Қазазот, Электрик Алагиум компаниясы, өзіміздің жергілікті компаниялар жайық, мұнай конденсат, КПО компаниясы, және басқа да компаниялар, және жергілікті өзіміздің азаматтарымыз қолдарынан келгенше, жаңа бізде ақжай қоры ашқан болатынбыз, сол қорға қаржыларын аударды. Жаңа аталған ірі компаниялар өздерінің қаржыларын аударып, кейбір компаниялар тұрғын үйдің құрылысын жаңа қаржыландырып жатыр. Яғни мен бұл компаниялардың барлық басшыларына тағы да осы сәтті пайдаланып отырып, жаңағы алғысымды білдіремін, осындай халыққа зардап шеккен халыққа өздерінің қол ұшын беріп жатқандарына. Соңғы сұрақтардың бірі, жалпы енді су тасқынынан бөлекті тақырыптар бар ғой. Облыста күрделі мәселелердің бірі жол мәселесі. Сосын өзіңіз есіңізде болар, былтыр орталық коммуникациялар қызметіне келіп брифинг берген кезіңізде өңірдегі тұралап қалған құрылыс мәселелерін айтқан едіңіз, солардың жағдайы қандай? Жалпы өңірдің алдағы экономикалық перспективаларын атап өтсеңіз. Биыл мына мәселелерге қатысты біз әрине біріншіден мемлекет басшысының тапсырмасы бар, осы Батыс Қазақстан облысының жолдарына жаңа үлкен жаңағы көңіл бөліп, және сол жолдарды жөндеуге қаржы беріп жатыр мемлекет. Былтырғы жылы біз 82 миллиардқа 572 километр жол жөндеген болатынбыз. Нормативтік үлесіміз 46%-дан 52%-ға жаңағы қанағаттанарлық жолдың жағдайын жеткіздік. Биылғы жылы біз 100 миллиардтай қаражат тағы да мемлекеттен бөлініп, 576 километр жол жөндеуге жаңағы кірісіп кеттік. Бұл жолдар енді шыны керек мемлекеттің қаржысының арқасында жасалып жатқан жолдар. Сондықтан ең басты осы жерде мемлекет басшысының тапсырмасы, бұл 2019 жылы берілген тапсырма еді. Мынау 245 километр жол Жәнібек, Бөкейорда, Қазталовка аудандары арқылы өтетін жолдарды аяғына дейін жеткізу. Сол 2019 жылдан басталған 245 шақырым жолдың 2022 жылды қоса алғанда барлығы 124 километр жол жөнделген екен 4 жылда. Сол былтыр мен осы жұмысқа келгеннен бастап біз бір жылдың ішінде жаңа 104 километр жолды жеткіздік қалған. Яғни қазір Жәнібек ауданына дейін Қазталовкадан бастап проезд дейміз, мына төменгі қабатын асфальт салып бердік. Яғни былтыр күздің аяғында Жәнібек ауданының халқы бұрынғыдай күзде, көктемде жаңағы жолдан өте алмай қиындық көруден құтылды. Биылғы жылы екінші қабатын жаңа кейбір учаскелерде қалған, соны аяқтап қазір бітіріп жатып, уже аяқтауға биыл аяқтайтын боламыз. А Бөкейорда ауданына 16 километр жеткізе алмай қалды. Күзгі жауын шашын, бір айдың үстінде жауын шашын болып, біз тоқтап қалдық, шын керек үлгермей. Сол биыл сол жолды аяқтаймыз. Яғни мемлекет басшысының тапсырмасы түгелдей жаңа орындалатын болады. Сондықтан бұл тапсырма біздің менің өзім жеке бақылауымда, жаңа жауапты компания бізде Қазавтожол, бұл республикалық жол болғандықтан сол мекемеде осы жаңа жолға жауапты, біз бірлесіп күнделікті осы мәселелерді бақылауда ұстап отырмыз. Оның сыртын жаңа сіз айтып кеткен, мен былтыр осында келіп бұқаралық ақпарат құралдарына сұхбат бергенде өңірде осындай тұралап қалған жаңағы әлеуметтік нысандар туралы сұраған болатын. Мен былтырғы жылда сол 2023-те өңірді қабылдап алғанда 53 2020 жылдан басталған 53 жаңа нысандар тұралап қалған екен. Яғни құрылыс аяқталмай, халықтың игілігіне берілмей қалған. Содан
біз толық анализ жасап, бірінші себептерін айқындадық. Енді басты себептері жаңағы мердігерлердің жауапсыздығы болды. Көптеген мердігерлер сот арқылы шығаруға тура келді. Босатуға жаңағы міндеттемелерін босатып алып, біз қайта жаңа тендер жариялап, соның қорытындысымен былтыр жыл аяғына дейін 40 әлеуметтік санды тапсырып халықтың еңбегі берді. Оның ішінде мектептер, жолдар, ауыз су және мынау спорт комплекстер. Биылғы қалған 13 нысан қалды. Биыл осы түгел жылдың аяғына аяқтайтын боламыз. Сөйтіп біз облыс бойынша тоқтап қалған, құрылысы аяқталмай қалған нысандарды толық аяқтайтын боламыз. Ол үлкен жұмыс болды. Әрине ол тек қана жаңағы мердігерлердің жауапкершілігіне байланысты деп айтып отырмын. Тағы бір салдар, олардың жаңағы біз кездесіп қайта-қайта не себептен осындай жағдайға жеткенін анықтаған кезде, әрине пандемия деді, сол кезде ковидтің кезінде біз жұмысшыларымыз шығара алмадық, жұмыс істей алмай қалдық деген әртүрлі сылтаулар айтты біз, бірақ әрине ол сылтауларды қабылдаған жоқпыз. Себебі алғаннан кейін мердігер өзіне жауапты, жаңа ол үкіметтің қаржысы уақытында аяқтау керек еді. Сол уақытында аяқталмай қалған нысандарды осылай аяғына жеткізіп жатырмыз. Енді 40 нысанды бір жылдың ішінде аяқтап шығу оңай болмады. Күнделікті жаңағы күнделікті әрбір объектіні бақылауда ұстап отырдық. Аудан әкімдерімен, қала, аудан, өзіміз сол бақылауда ұстап отырып, соның бәрін аяқтадық. Енді биыл қалғанын аяқтаймыз. Нариман Төреғалиұлы, өкінішке орай бағдарламамыздың уақыты аяқталып қалды. Студиямызға келіп, осындай маңызды сұрақтарға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сізге сәттілік тілейміз, аман болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.